Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Аймақ басшысы облыстық клиникалық ауруханаға барды. Медицина мекемесінің төбесінен су ағып, едендегі төсеніштері әбден тозған. Сондай-ақ науқастарға тиісті жағдай жасалмаған, емдеу құрал жабдықтары жетіспейтін емдеу орталығына облыс әкімі тиісті шараларды қолдануға тапсырмалар берді. Мы с методом диагностики, у нас трудности, мы вводим наркотик в корпус постоянно, потому что удаленность большая. И, конечно, современные диагностики, МРТ нам приходится посылать. Расскажу иногда, когда трудно выставить данный диагноз. Аурухананың гастроэнтологиялық бөлімінің меңгерушісі Ирина Лазинская облыс әкіміне өзекті мәселелер жеткізді. Мұнда науқастардың бөлмелері міндетті талаптарға сай келмейді. Ауырып келген жандардың ауруының себебін анықтауда да қажетті құрылғылар, арнайы жабдықтар жетіспейді. Ауруханаға ағымдағы жылы 194 миллион теңге бөлінген. Алайда ол қаржы медицина мекемесінің ұсақ түйегінен аспайды. Сондықтан облыс әкімі басқарма басшысына тиісті нұсқаулар берді. Сегодня на объезде глава региона дал поручение выделить. Бүгін аймақ басшысының нұсқауымен облыстық клиникалық аурухананы жөндеуге тағы да қосымша қаржы бөлінеді. Атап айтқанда, биыл аурухана үшін және ғимарат жөндеуге 250 миллион теңге қарастырылмақ. Ал аурухана көлемі үлкен болғандықтан кезең-кезеңмен жұмыстар атқарылып, келесі жыл толық заманауи үлгіде тиісті талаптар орындалады. Ауруханада 160 орын бар. Жыл сайын шамамен 12 мың емделуші қаралады. Емдеу орталығы арнайы 20 бөлімге бөлінген. Мұнда 760 адам, 124 маман қызмет атқарады. Я не знаю, как вот врачи, вам надо орден дать за такой подвиг, что в таких условиях вы лечите людей. Президент каждый раз говорит, в каждом выступлении надо улучшать предоставление качественной медицинской помощи. 2013-2015 жылдар аурухананың хирургия бөліміне және гаражына күрделі жөндеу жұмыстары жасалған. Өткен жылы жылыту қазандығы салынған. Аурухананың аумақтық көлемі үлкен болғандықтан жалпы жөндеу шаралары және қажетті құрылғыларды алу келесі жылға қалады. Ал келесі жылы заманауи үлгіде толық жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жалпы 500 мың теңгеден артық қаржы жұмсалмақ. Жаңабек Нарыф, Олжас Қаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.